Көктемгі су тасқынынан тұрғындарға 31 миллион теңге шығын келген. Ақтөбе облысы Ойыл ауданындағы арнайы комиссия жұмысын аяқтады. Қаратал ауылында үйлері суға кеткен тұрғындарға өтемақыны сәуір айы аяқталғанша төлейтін болады. Естеріңізге салсақ, 17 наурызда Ойыл өзені арнасынан асып, бөгетті бұзып ауылға кірген болатын. 11 үйді су басып, жолды шайды. Тасқын кезінде тұрғындарды ауылдағы мектепке орналастырған еді. Су кірген, зардап шеккен тұрғындарға дардың үйлерінің келтірген зардап шығындары есептеліп, арнайы комиссиямен қазір оның құны 31 миллионды құрап тұр. Оны біз бүгінгі таңда аудандық бюджеттен осы бір ай мерзім ішінде төлеуге жұмыстанып жатырмыз.